Пайғамбарымыздың, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын хадисі. Есімдердің арасындағы Аллаһ тағалаға ең ұнамдысы Абдуллах пен Абдуррахман. Сәби есімі сәтсіз болмасын. Қазірдің өзінде сүйкімсіз есімдердің қойылуы ислами көзқарастың жоқтығы мен діни сауаттың саяздығына келіп саяды. Кейбір адамдар өздерінің есімдерінен өздері ұялса, айналасындағылар олардың атын естіген сәтте қысылады. Мұндай атпен аталу шарапатты шариғатқа, қарапайым қисынға да сай емес. Мәселен, Маликул әмләк, патшалардың патшасы. Бұл тек Аллаһқа ғана тән сипаттағы ат. Адамға мұндай есім қоюға тыйым салынған. Султану Салатин, сұлтандардың сұлтаны, шахан-шах, патшалардың патшасы. Бұл есімдерді мейірімді Аллаһтан басқаға қолдануға болмайды. Пайғамбарымыздың, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын хадисі. Қиямет күні Аллаһтың алдында ең қор болатын есім Маликул әмләк, патшалардың патшасы. Парсы тілінен аударғанда Шах-Жахан бүкіл әлемнің патшасы. Жахангер әлемді ұстап тұрушы деген мағынаны береді. Баланы осы секілді есімдермен атау да шариғатқа сай емес. Ол үшін ат қоятын кезде тек адамдарға немесе сондай есімді үлкен кісілерді үлгі ретінде алып қоя салмай, сол сөздің мән мағынасын жете түсінуі шарт. Бірде пайғамбарымыз, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, бір інгенді көріп, мынаны кім сауады дейді. Бір кісі орнынан тұрды. Сонда пайғамбарымыз, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, есімін кім деп сұрады. Әлгі адам Мурра, ашшы деп жауап беріпті. Пайғамбарымыз, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, оның есімін естігеннен кейін оған орнына отыруды бұйырып, айналасындағылардан кім інгенді сауалатынын тағы сұрайды. Басқа біреу орнынан тұрады. Пайғамбарымыз, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, есімін кім деп сұрады. Ол кісі Харп, соғысып өтсін деп жауап береді. Оның да есімін естіген пайғамбарымыз, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, оны түйені сауға жібермейді. Аллаһ елшісі, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, түйені кім сауатынын тағы сұрайды. Бір кісі орнынан тұрады. Оның да есімі кім екенін сұрайды. Ол кісі «Яйыш, өмір сүрсін» деп жауап береді. Сол кезде ғана пайғамбарымыз, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, оның есімін естіп, інгенді сауға жібереді. Міне, ардақты елші, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, жақсы есімдерді ұнататын, жағымсыз аттарды қоштамай, дереу өзгертетін, әрі ат қойғанда оны жақсы ниетпен қоятын. Ат қою жеңіл желпі іс емес. Сондықтан балаға лайықты әдемі есімдер қойған жөн. Ежелден ақ тұтас бір елдің ат қою дәстүрін, ұлттық дүниетанымын, халықтық болмысын көрсетер адам есімдері тарихтың құнды мәліметтері санатында. Тал бесіктен жер қойнына енгенше сенімен бірге өмір сүретін есім, ғылым тілімен айтқанда айрықша тілдік таңба. Мәселен, халқымыздың дана тұлғалары ат қоюға үлкен мән берген. Құнанбай қажы өз ұлдарына шамандық емес, китаби есімдер қойған. Мәселен, Абайдың шын есімі Ибрахим. Құдайберді, Тәңірберген, Халиолла, Ысқақ, Оспан, Сумағұл. Абайдың ұлдары Әбдірахман, Мағауия, Микаил. Бірақ оларды ешкім арабша ат қойдыңдар деп айыптаған жоқ. Баланың есімін ырымдап, қиқым, сасық деп сыйықсыз етіп қоюға болмайды. Өйткені сәбидің пешенесіне жазылған нәрсе тек құдіретті Аллаһ тағаланың құзырындағы дүние. Аллаһтың бергені сый, бермегені әділдік. Сондықтан біз Аллаһ тағала берген ұл немесе қызға разы болуымыз қажет. Соған сай игілікті іс істеу абзал. Яғни жоғарыда атап өткеніміздей, оларға көркем есім қойып, тәлімді тәрбие беру жақсы амалдардың қатарына жатады. Пайғамбарымыздың, оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын хадисі. Өздеріңді пайғамбарлардың есімдерімен атаңдар. Есімдердің Аллаһқа ең сүйкімділері Абдуллах және Абдуррахман. Сондықтан айтылған кезде Аллаһты еске түсіретін есімдерді неге қоймасқа? Абдуррахман, Абдуллах, Абдус-Самат деген секілді, немесе Аллаһтың жіберген елшілерінің есімдері де тамаша.
Dinsiz kavumga tän isimlerden göre oldarımızdı paygambarlardın atlarımen Musa, İsa, Salih, Muhammed dep, kızlarımızdı Fatima, Emine, Halima desek, eş otulmaytınımız anık. Kersinşi, mertebemiz joğarı, äri merili bolmak. Sonumen bilgenge marjan degendey, nazarlarınızga esimlerden kestesi ülgü retinde ısınılıp otur. Сонымен ат қоюдағы бүгінгі ұстын басқа болу керек. Бұрын Бестекбай, Шылғаубай деп әртүрлі есімдерді қоя беретін шаманизм қалдықтарынан, яғни ырымдап қоюдан бас тарту имандылыққа бет бұрған қоғамның талабы. Заман ілгері жылжыған сайын мәдени деңгей де біршама өзгереді. 70 жыл кеңес үкіметіне кісенделген тұста сол қоғамдағы құбылысқа қарап та ат қойдық. Советхан, Мелс, колхозбайлар көбейді. Аллах тағала шүкір, сол бодандық бұғауының жібі үзіліп, тәуелсіз ел, тұғырлы мемлекет атандық. Алайда қазақтың қанына сіңген қажетсіз еліктеушілік әлі күнге дейін қалмай келеді. Енді шетелдіктерше ат қоя бастадық. Ұлдарымыз Альберт, қыздарымыз Анеля болып шыға келді. Дегенмен қарап отырсаңыз, өзге ұлттардың есімдері көп болғанымен аттары діни жолмен қойылған. Ал бізде Құран-Кәрімнен алып қою үрдісі әуелден бар. Осы игі дүниені қайта жаңғырту қажет. Айтып өткеніміздей, кейбіреулер қазақша да шүшітші де емес, еш мағынасы жоқ мәнсіз модный есімдерді қоюға құмар. Мұндай келеңсіздіктерден арылу қазір кезек күттірмейтін көкейкесті мәселе. Сондықтан осы көтерілген түйінді істің көрмеуін шешу сіз бен біздің қолымызда тұр. Арбаны да сындырмай, өгізді де өлтірмей, пікіріміздің ортақ бір пәтуаға тоқайласқаны жөн деп отырып, хабарымызды аяқтаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.